Жер мәселесі қашан да өзекті. Күні кеше мемлекет басшысы үкіметтің кеңейтілген отырысында жайылым жерлердің маңыздылығын атап, жергілікті атқарушы органдардың жұмысын сынға алған болатын. Тіпті шұрайлы жерлер қалталы азаматтардың меншігіне өтіп кетіп, оны қайтаруға әкімдердің пәрмені жетпей тұрғанын президент ашып айтқан. Былтырдан бастап жерді мемлекет меншігіне қайтару жұмыстары қарқынды жүргізіле бастады. Тіпті бұл мәселеге аманат партиясы да араласып, жер аманаты деген жобаны жүзеге асырды. Ендеше бүгінгі күнге дейін қанша гектар жер қайтарылды? Журналист Жомарт Есқара біліп көрді, материал көріңіз. Ya, пайдаланылмай жатқан жерлер мемлекет меншігіне халықтың игілігіне қайтарылып жатыр. Мәселен, аманат партиясы жанынан жер аманаты комиссиясы арнайы құрылды. Осы комиссияның бастамасымен біздің облыста өткен жылы 208 мың гектардан астам жер халықтың пайдалануына берілген екен. Мәселен, мен тұрған Түймекент ауылында 300 гектар жер халық игілігіне берілген. Бүгінбай Битабаров Түймекент ауылының тұрғыны, тоқырау заманында ауыл маңындағы 700 гектар жерді меншіктеген. Осыншама жер теліміне азамат шаруа қожалығы ашып, егіс егіп, еңбек етіп келеді. Дегенмен жер телімінің игерілмей жатқан бір бөлігін мемлекетке өткізіп, халық пайдасына бергенді жөн көріпті. Пайдаланып отыр, жаңа мен беріп отқан жер жаңағы көкпарға аттайын дейтін малды әрлендірем деп жаңа соған дайындалып отыр олар. Енді басқа сиыр шаруашылығы, әрі қара сиыр шаруашылығы бар, енді оларға да берсем бе деп отырмын. Ауылымызда үлкен шаруа қожалықтары бар, жаңағы жайылым жерлері барлармен түсіндіру жұмыстарын жүргізіп келеміз. Себебі халықта мал басы көбеюде, өздеріңіз білетіндей ауылымызға 2019 жылы Жамбыл облысының тұрғындарының тұрмыс табысын жақсарту мақсатында пилоттық жобаға енген болатынбыз. 5000 басқа малдар келді, сондықтан да жайылым жерлер жетіспеуіне байланысты біз үлкен шаруа қожалықтарымен келіссөздер жүргізіп, қазіргі таңда 3 шаруа қожалық 300 гектар жер қайтарылды, осы халықты мал жайылу үшін. Бүгінде аманат партиясы және бірнеше құзырлы органдар бірлесіп, облыста мал басына шаққанда 683 мың гектар жайылым жер жетпейтінін анықтаған. Бір қызығы, кеңестік дәуірде еліміз бойынша мал басы саны қазіргіден 2 есеге көп болған, бірақ жер жетіспеу мәселесі болмаған дейді мамандар. Партия жанынан құрылған комиссия бұл мәселені жан-жақты зерделеп, оңды жұмыстар жүргізіп жатқан көрінеді. 22 жылдың басында облыста 400 мың гектар жайылым жер жетіспеу проблемасы анықталған болатын. Өткен жылы осы комиссияның араласуымен жер қатынастары бөлімі басқармасы сонымен қатар прокуратура өкілдерімен бірлесіп отырып, осы комиссия 208 мың гектар облыстағы жерді, жайылым жерлерді осы халық игілігінде жергілікті ауыл әкімдерінің жеріне қайтарып берді. Жалпы енді биылғы жылы бұл жұмыс та жалғасын табады. Мұндай жүйелі жұмыстар бұл жылы да жалғасын табады дейді Дауылын Тықпайұлы. Алдағы уақытта 200 мың гектар босалық жерді халыққа қайтару жоспарда екен. Әлбетте бастысы сан емес, сапа, есеп, көлем емес, нәтиже. Қайтарылған жердің бәрі қарашаның қуанышына жараса игі. Жомарт Есқара, Тілеуғабыл Саржан, Айқын Ақпарат.